2 жыл қырғыннан кейін Израиль мен Хамас арасында татулық орнады. Израильге арнайы ұшып барған Трамп бейбітшілік келісімін бекітті. Хамас 20 тірі адамды Израильге қайтарды. Осы келісім аясында әлі де 7 қазан күні Израиль шекарасында қамауға алынған, тұтқынға алынған 28 денені қайтару туралы келіскен еді. Ол жөнінде әлі ақпарат жоқ. Және Томагавканың жыры әлі біткен жоқ. 2 күн бойы Зеленский Трамппен 2 рет сөйлесіп, бұл қаруды Украинаға беруін сұрап жүр дейді ақпарат көздері. Бірақ Украина 4 жыл соғыста Ресеймен алғаш рет әрине орыстардың жеріне қарымта жауап қайтарып жатыр. Бұл туралы бәрін бүгін рет-ретімен айтып берем. Арма ағайын, сәлем достар. Украина 8 жылға созылған іссапар кітабының авторымын. Менің арнама қош келдіңіздер. Қазір әрине қарудың ғана, дронның ғана соғысы емес, қазір ақпараттық соғыстың да заманы. Сондықтан ана тілінде өзімнің мемлекеттік тілде айтқан жаңалықтарымды қолдау үшін арнама жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Бұның бәрі YouTube-тың алгоритмі бойынша әрине бұл ақпаратты көбірек таратуға, көбірек көрсетуге мүмкіндік туғызады. Сондықтан комментарий жазған адамға, дәл осы шығарылымды көріп отырып арнама жазылған адамға үлкен алғысымды айтамын, басымды иіп тұрып. Сонымен 2 жыл қырғыннан кейін Израиль мен Хамас арасында татулық бекітілді. Бұл бейбітшіліктің орнауына әрине Трамптың үлесі зор деп айтуға болады. Жалпы Американың үлесі, өйткені 2 жыл бойы Израильдің жеңуіне, Хамасты тас-талқан етіп талқандауына әрине Американың жойқын қаруының көрсеткен көмегі көп. Оны ешкім жасыра алмайды. Бәрібірде әлемде ең мықты қару бар, ең мықты қару өндірісі бар. Америка екен мойындау керек. Мысалы, Иран қанша тыраштанса да, басқа Европаның елдері де сондай бір мықты қару өндіретін қуаты бар деп айтуға болмайды. Өзім Европада отырғаннан кейін көріп отырмын. Мысалы, Ресейдің дрондары Европаның бірқатар еліне ұшып кірді. Ұшып кірген уақытта бұл енді гибридтік соғыс деп айтуға болады. Польшадан бастап 22 дрон. Әрине Ресей оны мойындаған жоқ. Ресей өзі қашанда сүттен ақ судан таза. Бұл біздің қаруымыз ұшып келді деп айтпайды. Және Қырымды тартып алған кезде де, Украина жеріне кірген кезде де, Донбаста шу тудырғанда да, Луганскта шу тудырғанда да, бұл біздің қару, бұл біздің адам, бұл біздің әскер деп айтып мойындамаған ел. Әлі күнге дейін мысалы Украинада темір жолға түсіп, Краматорск деген жерге орыстың қаруы келіп, вокзалда тұрған 60 адамды қырып салғанда да Ресей оны мойындамаған. Керісінше бұл Украинаның әскері, Украинаның қаруы деп жалтарады. Бұл Ресейдің қанына сіңген қасиет, өзінің қырғынын ешқашан мойындамаған, әлі күнге дейін өзінің тарихындағы ақтаңдақ беттерін, бұл орыстың жасаған қолымен деген дүниені айтпайды. Сондықтан қазір әрине Украина мен Ресей арасындағы соғыста бір күні аяқталатын шығар, бір күні шынымен де ақ пен қараны білетін заман туатын шығар. Бірақ әрине Әлиевтің алдында да ақталды, мысалы Путин. Бірақ оны сол ақталуға итерді саяси сәт. Бірақ сонда да бұл біздің жаңағы Украина дрондарын қуып жүрген кезде абайсызда жарылғыш заттар сіздердің жаңағы ұшақтарыңызға тиді деген сияқты бәрібір өзінің саясатын ақтап алуға, жақтап алуға әрекет ететін сондай пасық саясаткердің бірі. Бірақ әңгіме бұл туралы емес. Әңгіме жалпы Газа мен Израиль арасындағы бітімгершілік. Бәрі 2 жыл бұрын 7 қазан күні Хамастың Израиль шекарасында болған үлкен фестивальда жасаған террористік әрекет деп айтады. Бірақ достар, сіздерге айтатын әрине Газ аймағында болмағаннан кейін, Израильде болмағаннан кейін, екі ел арасындағы соғыстың басталуын шынымен де көзім көріп қолыммен ұстамағаннан кейін, Газ аймағындағы әрекеттерді дәл Украина мен Ресей арасындағы соғысты талқылағандай талқылау өте қиын. Өйткені сіздерге де айтам, қазір ақпараттық соғыстың кезеңі.
сол елде жүрген, сол елдің саясатына жақсы қанық, сол елдің мысалы бір емес, екі емес, 10 жылға жуық тұрғаннан кейін Украинада және Ресейде болдым, Мәскеуде де болдым. Бәрібір де екі ел арасындағы соғысты бейтарап талқылауға мүмкіндігім бар деп ойлайтын тілшімін, және екі ел арасындағы соғысты талқылауға құқым бар деп есептеймін деп сіздерге шығарылымның басында айта кетуім тегін емес. Ал Газ аймағында болмағаннан кейін, Израильде болмағаннан кейін, Пәкістанда болмағаннан кейін, әрине екі ел арасындағы шынымен қандай жағдай болғанын сараптау қиын. Сіздерге де айтатын, мысалы, алыста отырып, шешенсіп, сараптама жасайтын журналистер бір бөлек, ал сол елді көріп, сол елдің мәдениетімен, сол елдің дәстүрімен, сол елдің қоғамымен жалпы жақсы таныс адамның аузынан естіген ақпарат бәрібір шынайы болады, бәрібір бейтарап болады. Сондықтан таяу шығыстағы дәл қазіргі жағдайда қуантатын бір нәрсе, әрине екі ел арасындағы татулық орнады. Бәрібір де Израиль әскері Газа аумағының 50%-ін ары қарай да қадағалайтын болады. Трамп мәлімдеме жасап, Газада жаңа экономикалық аймақ құрамыз деп мәлімдеді. Және Хамас толығымен қаруынан айырылады. Яғни бұл әдеттегідей жаңағы сол жақты Газа аумағын түгелімен Хамасқа қайтадан беріліп қоймайды. Осы 2 жылда бұл өте қатты әлсіреді. Сондықтан Израильге 20 адамның, 20 тұтқынның тірідей қайтуы да, әлде 28 жаңағы дененің Израильге берілуі де Хамастың әлсірегенін көрсетеді. Трамп айтқанын дегізді, Трамптың айтқаны болды. Екі ел арасындағы татулық орнады. Ешқашанда келісімге келмейтін қандай да бір елмен Хамас тізе бүкті және осы тұтқындарды тірі қайтарды. Әлі де тұтқындар қайтарылады. Бұл бір жағдайда әрине Израиль өзінің әр адам үшін, мысалы, қаншама жағдайды өзінің мүддесіне қарай бұрды. Бұл әрине оның қаруы мықты екенін, оның бәрібірде Америкамен өте одақтас ел екенін көрсетеді. Бірақ екі ел арасындағы татулық Украинада сауалнама жүргізген журналистер Украина халқынан сұрайды. Мысалы, қазір екі ел арасында, Израиль мен Хамас арасында татулық орнап жатыр. Украина мен Ресей арасында татулық орнауы мүмкін бе деген сауал қойылды Украина тұрғындарына. Көп, жаңағы 80% халық әрине біздің ел арасында татулық әзірге орнамайды деген сияқты жауап берді. Өйткені көбісі Путиннің ашқарақтығын біледі, Путиннің ашкөздігін біледі. Ол миллионнан артық астам халықты соғысқа жегіп отыр және миллионнан астамы Украин жерінде қайтыс болды. Қайтыс болған енді соғыстан өлді. Бірақ жаңағы Украина жеріне келген көп әскерлер шынымен де қолына ұстаған, талай жыл бойы дайындықтан өткен әскер емес, түрмеден отырған, аннан қашқан, мұннан қашқан, көбінесе контрактіге қол жеткізген және аз халық. Орыстардың түпкі орыс емес, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде де солай болған. Олар біздің мысалы қазақтарды айдап салған соғыстың алғашқы шебінде басқа халық құрылса да, аз халықтың өкілдері құрылса да, орыс халқына тиіспейді. Путиннің саясаты өзгерген жоқ. Мысалы, Украина жерінде босып жүрген талай бас кеспе адамдардың барлығы осы көбінесе түрмеден шыққан. Бұл қайтадан орыстың жеріне қайтып келуі соғыс аяқталған жағдайда Путиннің билігіне де, орыстың халқына да тіпті тиімді емес. Сондықтан да Путинге ары қарай соғысты жалғастыра берген супер вариант. Ол ондай басқа татулық деген варианттарды, татулық деген нұсқаны қарастырмайды. Орыстар Украинаның айтуынша тек күштің тілін ғана түсінетін халық. Мысалы, жыланның тісін қағып алған кезде ғана ол өзінің әлсіздігін білетін сияқты. Орыстардың жаңағы мүмкіндігінше экономикасына зақым тиген кезде, Мәскеу, Петербордағы халық шынымен де соғыстың зиян екенін көрген кезде ғана өзінің билігіне қарсы қарата бітімгершілікке келетін күн туды деп айтуы мүмкін. Бірақ әрине қазір пропагандалық бақ құралдарын көріп отырсаңыз, мысалы, сұрақ қойсаң, сендерде мысалы жарық жоқ,
бәлкім екі ел арасындағы соғысты тоқтататын уақыт жеткен сияқты. Көбінесе ешқандай адам тоқтататын емес, әрі қарай да Украинаның жаңағы фашистерді, нацистерді жоюымыз керек деп пропагандаға тойып алған адамдар осылай жауап береді. Біз бұлдың көршіміз, біз бұл соғысты тоқтатуға бар күшімізді салуымыз керек деп пікір айтатын адамдар өте аз. Өйткені талай жылдан бері журналистер, әсіресе Ресейдің журналистері екі ел арасындағы бір-біріне деген ыза, қорлық, жек көрінішті жылдар бойы жасаған халық. Ең алғашқы мысалы мен кітабымда да жазам, Донецк өңірінде жаңағы 8 жасар баланы орысша сөйлемеген үшін украиндер алаңға асып тастады деп, өлтіріп жаңағы байлап қойды, бала таңға дейін азап шекті деп, осындай өтірік жаңалықтар арқылы екі ел арасындағы бір-біріне деген жек көрінішті жылдар бойы жасаған халық. Сондықтан бұл оңай ұмытылмайды. Шынымен де Ресейдің көп халқы Украинада нацизм, Украинада фашизм, Украинада жаңағы Киев режимі деген әңгімеге, ертегіге тойып алған. Ал украиндер әрине Ресейді жек көретін себебі күндіз түні атқылау, қаншама адамның қаны құйылды, қаншама әскер соғыста жүр, әкесінен, ағасынан, досынан айырылған адамдардың жүрегіне беріш болып қатқан жек көрініш әлі талай буынға беруі мүмкін. Бізде мысалы 4 жыл бойы ұшақ ұшпайды, жаңағы пойызға отырып Варшаваға болсын, шетелге шығу үшін тек қана пойыздың көмегіне жүгінесің. Осындай 4 жыл бойы енді шынымен де азаппен өтті деп айтуға болады. Әлі де Украина халқы екі ел арасындағы соғыстың тоқтауына жағдай жасалып жатыр деп ойламайды. Сондықтан әрі қарай не болатынын әрине уақыт көрсетеді, бірақ 2 күн бойы, соңғы 2 тәулікте Зеленский Трампқа қайта-қайта звондап, бәлкім қаруды беру жөнінде келіссөзге келуі мүмкін. Өйткені соңғы жылда Украинаның қару, Украинаның дроны, Украинаның зымыраны Ресейдің жаңағы Белгород өңірінде 100-ге жуық елді мекен жарықсыз қалды. Бірақ Белгород деген не? Ол Мәскеу емес, ол орталық емес. Тіпті Белгородтың Ресей жері екенін де білмейтін адамдар бар. Ал ақштың қаруы жетсе, ол әрине Ресейді ойландырады. Өйткені ол мұнай зауытына түскен кезде, стратегиялық бір нысанға түскен кезде, оның күлін көкке ұшыралатын осындай мықты қару, жойқын қару. Ол жетсе, Ресей әрине соғысты тоқтатуға бәлкім мүдделі болуы мүмкін. Егерде мұнай зауыттарын қайта-қайта күлін көкке ұшыратын болса, энергетикалық жаңағы нысандарды көбінесе сол қарумен атқылайтын болса, әрине орыстар соғысты бәлкім тоқтату жөнінде ойларына келуі мүмкін. Бірақ дәл қазір ондай мүмкіндік жоқ. Өйткені Трамптың өзі бұл қаруды беруге асығатын емес. Екі ел арасындағы жаңағы соғыс өршіп кетуі мүмкін деп қорқады, бірақ өршитін түгі де жоқ. Өршитін соғыс 4 жылда өршіп бітті ғой. Қазір мысалы Киев blackout, қаншама сағат бойы 5-6 сағатқа дейін жарық жоқ. Бұл тек Киевтегі жағдай. Ол қиындықтың бер жағы. Шынымен де мысалы Харьков, Херсон өңірлері бұдан да қатты зардап шегуде. Дей тұрғанмен де, достар, сіздерге айта кетуім керек, екі ел арасындағы соғысты көріп біліп жүрген адам ретінде Ресейдің пропагандасы 1000 жерден біз НАТОның 55 елімен соғысып жатырмыз, біз НАТОмен қырылып жатырмыз, бір НАТОны жеңіп жатырмыз деген өтірік әңгімелері рас емес. Украинаның өзінен 33 есе кіші Украинаның толығымен де бір өңірін басып алды деп айта алмайсың орыстарда. Сондықтан әлді көреміз қандай жаңалық болатын. Сіздерге барынша шынайы бейтарап жеткізуге тырысамын. Ал сіздердің тараптарыңыздан әрине комментарий және арнама жазылып, ана тілдегі жаңалықтарды алға жылжуына көмектесуге күш-жігерлеріңізді салыңыздар. Онда келесі кездескенше аман сау болайық.